Бәріңе сәлем сәлем достар. Сіздермен мен Асико Про. Бүгін біз білесіздер, мен алдыңғы банк ашылады дедім біздің ауылда, достар. Достар, білесіздер ма, мен сіздерге біздің ауылда жақында ашылады деп едік. Банк. Бүгін біз сол банкті тонайтын боламыз, достар. Тонайтын боламыз. Қар тонайтын боламыз. Күте тұрыңыздар. Біз ол үшін мынадан алсақ, бізде заттар тұр, бізде тонайтын. Қазір көрсетемін мен сіздерге. Мына сундуктың ішінде заттар тұр, міне, достар. Заттар осы, достар. Мына жақта, достар, кешіріңіздер, тамақтарым тұр. Міне, достар, келе берейік. Енді, достар, біз осы жерді тонайын деп жатыр. Ойлаңыздаршы, мен банк тонайын. Ол жақында тұр емес, жақында тұр, достар. Жоқ, оның кілтін қай жақта екенін білмеймін, достар. Мына жаққа еще жаңа бомж көшіп келді. Короче, ол біздің артымызда. Достар, айтпақшы, бізде мұнай пайда болды. Кімнің үйіне кеткенін білмеймін. Мына жақта не үшін Б деп тұр десеңіздер, банк деп тұр, достар. Жай жүрейін, достар, жай жүрейін. Әйтпесе біліп қояды. Мына біздің ауылдағы сияқты тегіс екен, достар. Көрініп тұр ма? Жарайды, оны қарамай ақ қояйық, достар. Осы жерде мына жақта ес. Мына шетті ашып көрейін. Бірінші мына шетті қазып көрейін. Ой, бірінші мен мына шетті қазып көрейін, достар. Қай жерде болуы мүмкін, достар? Ах, достар, қай жерде болуы мүмкін ол? Тоқта. Мынау не, достар? Мынау не, достар, чё-то? Ашып көрейік. Достар, кілт! Достар, біз кілтті таптық. Ана екеуінің кілті ғой деймін. Және банк ана шеттің, банкті ашатын ана шеттікі және есікті ашатын жердікі. Достар, енді бірақ бізге по-любому жай жүру керек, достар. Әйтпесе бізді күзетшілер жоқ, күзетшілер бұл да кетіп қалған қазірше, достар. Қазір біз осы жерді жауып тастаймыз. Әйтпесе бізді сабауы мүмкін, осы шеттен алған соң кілтті бізге қиын болады. Сол үшін қар, достар, ашайын деп отырмыз біз. Достар, аштық. Ё-моё, мынаны жоқ, мынау ма? Не? Достар, бұның кілті емес екен. Мына жақта 62 кілт бар. Бұның қайсы екенін білмеймін, достар. Айтпақшы, мен өзім скинімді, достар, ауыстырдым. Бұл осы да ойнайтын скин. Достар, қараңыздар, мына жақта 62 кілт бар, достар. Бұның қайсы екенін білмеймін мен. Мына алтысын лақтырып көрейін. Жазылып тұрады, бірақ мына банктың мына шатынікі жазылмай тұрады, достар. Басқа бұл, басқа сияқты жазылып тұрады, достар. Біз бәрін лақтырайықшы. Әйтпесе біз қайсы екенін білмей қаламыз қазір. Ол оныкінде любойнікі жазылып тұрады. Қар, достар, мен талмай жатырмын. Қайсы кіл, достар, комментарийға жазып кетіңіздер. Чё-то, достар, мен түнде ұрлайын ба деймін. Әйтпесе мен мына жақта кілтті талмай жатырмын. Ойлаңыздаршы. Мына жақтағы кілтті, достар, қайдан табуға болады, а? Чё-то мына рычаг күдікті, достар. Мынаған да соғады. Ну, короче, күдікті, бірақ, достар, шынымен күдікті мынау кілт. Мына бірінші. Мынау. Бірінші кілт что-то подозрительно, достар. Қараңыздаршы, подозрительно. Ана банктың есігінікі сияқты. Что-то енді ал кете берейік, достар. Соған ұқсап тұр что-то, достар. Ана жақта не? Жарайды. Достар, что-то мына үйге кіріп көрейікші. Қызық болсын. Мына жақтың үйі. Достар, мен айтпақшы, Кузнецке бармағалы көп болды, сол үшін Кузнецте бір аптама тұрайыншы. Әйтпесе Ютубқа ауысса ішің пысады. Өзіңнің кузнеціңе не жетсін? Ей, ё, мынауың пісіп кетті ғой еще. Шіріп кетсе вообще. Мэр деген ұрыс береді еді, айлығымды төлемей. Достар, осыны істемегеніме бір апта болды, бірақ шірімеді. Соған жақсы болды, әйтпесе мені мэр деген жұмыстан шығарып тастайтын еді, достар. Короче, тез-тез сындырып тастайық. Ана картошканы алайын. Короче, осылай егеміз енді. Ал енді түн батқан соң істейміз ай деймін. Айтпақшы, мынау, достар, сізге осы кілт күдікті болып тұр ма? Комментарийға жазып кетіңіздер, маған күдікті болып тұр. Достар, шынымен күдікті, иә? Комментарийға жазып кетіңіздерші, өтінемін, өтінемін. Достар, сіздердің комментарийлеріңізді обязательно оқимын, достар. Айтпақшы, мына ше? Магазин ше? Соның үйі деген мынандай. Мынандай болып кетті, короче. Еще мынандай күзетшілер жалдап қойған. Қалайсың, күзетші? Жақсымын, не болды? Айтпақшы, сендердің бастықтарың қайда? Сатады еді ғой. О, қайтыс болды, білмейсің ба не? Ол меня маған алпыс сегіздемін деп еді ғой. Өтірік айтты, ол кезде ол тоқсан тоғызда еді. А? Жарайды, тоқсан тоғыз жаста да сондай адам деген жұмыс істей ма? Мына жақта күзетшілерді жалдап қоя берген. Енді тоңай алмаймын ғой, достар. Айтпақшы, бізде банкті, достар, түнде ұрлаймын. Ең бастысы, сіздер арнаға тіркеліп, комментарий жазсаңыздар болды. Біз деген түсіре береміз. Достар, қазір мына шетті дұрыс алайын, достар, содан кейін қосамын. Достар, міне, короче, істеп болдым мына шеттерді. Мен, короче, түн болған соң, айтпақшы, достар, мына жақта айтпақшы, мен осындай құрадым. Әйтпесе, далада шай ішетін кезде, далада шай ішкім келсе, далада шай ішеміз, достар. Сондайды істеймін ба деп ойлап жатырмын мен чё-то. Мен оған дейін телевизор көріп отырамын ба деймін, достар. Әйтпесе шаршап кеттім. Мынаны қазір пульті қайда еді бұның, ей? Ал мына шетінен қосайыншы. Бір канал төртке қояйыншы. Төртте балабаны көріп ұйықтап қалғанмын, отырмын. Достар, тұрдым. Аяқтап алсайыншы. Түн болды ма? Түн болды ма? О, достар, түн болды. Болды, ұйқымды аштым. Деп қашабыз. Ал, достар, енді банкқа кіреміз. Банк. Қазір ашып. Достар, что-то жазылмай. Короче, достар, короче, істейміз. Кете берейік біз. Болмаса бүйтіп жауып қояйық. Ешкім көрмеу үшін, достар. Енді біз мынаумен, мынау что-то сіздерге де күдікті болып тұр ма, достар? Комментарийға жазыңыздар. Ал мен болсам осымен ашайын. 1, 2, 3. Енді мынаның ішін көріп жіберейік. Достар, мынаны көрдіңіздер ма сіздер? Мына не, достар? Мынаны ешкімге көрсетпей. Достар, ешкім көрген жоқ. Қайда, бұл жақта ештеңе жоқ қой. Достар, енді мына алмазды қалай алмайсың, достар? Кеттік, достар. Достар, достар енді, достар енді, достар енді, мен не үшін жай сөйлеп алсың десеңіздер, жоқ, еще бұл жақта камера жоқ, достар, көрдім жаңелде. Енді сөйлей берейін, достар. Біз енді мына алмаздарды тонайық. Ё-моё, достар, мен өте қуаныштымын. Достар, осынша алмазға біз байып кетеміз. Ойлаңыздаршы. 64 стак алмазный блокқа көп алмаз береді, достар. Ебай, достар. Алмазға дейін бар ғой. Алмазный блоктан басқа алмаз да бар екен, достар. Короче, бүйтіп тонай береміз, достар. Мен тонайын дегенше азан болатын шығар. Чё-то не, не, не. Түнде сөйтіп тұрған шығар, достар. Мен, короче, тонай берем. Мен сыймай қалса қазір, апарып мен бекер, достар, еще мен бекер қармен кілтті, достар, еще, сап қоямын орнына. Достар, бұнша алмаз деген, достар, көрдіңіздер ма өміріңіздерде? Қазір бұны, достар, мынаны тығайын, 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 тығайын. Достар, короче, несін қарап. Не үшін болыпты? А, достар, азан болыпты ғой. Ал мен болсам кеттім ау. Ал, достар, енді мен, короче, мен кеттім ау. Алмазный блок, достар, ойлаңыздаршы, қармен қалған алмаздарды. Пардон. Мені еще осы жерде байқамай қалады, өйткені ол менің қасымда тұр. Басқа біреу тонап кетті. Біліп қояды. Достар, короче, сындыра салайық. Біз оны сындырамыз дегенше, айбай, мен айтпақшы, мына мені ұрып жатыр. Ұрам, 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 давай ұра берейік. Сынамасын қойма. Алмаздың қанша күші бар екен, достар, тексерейік. Ой, қашан сынады? Достар, алмаздың күші деген вообще көп. Достар, енді мен бұны алмазымды тез-тез тығамын. Әйтпесе біліп қоюым мүмкін мені, достар, ойлаңыздаршы. Мен бірінші рет банк тонап жатырмын. Достар, бірінші рет банк тонап жатыр мен ютуб хауста. Мен түрмеге кетіп қалмасам болды. Ойлаңыздаршы, достар, осынша алмазды көрдіңіздер ма? Мен қазір қалғанын да әкелемін, достар, ойламай қойыңыздар. Ақ, сыймай қалдым. Достар, ал кеттік. Өйстіп істей берейік. Ал енді кетті, енді кет, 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 кет. Қалған алмазды ал, достар, ала береміз оны да. Қалған алмаздарды ала береміз ғой деймін, достар. Майнкрафт. Достар, кешіріңіздер, тоқтап қалғанына. Мен, короче, Мына бомжның үйін маған ұнамайды. Ішін көрейікші хотя бы, достар. Достар, әдемі. Еба, мынада 4 компьютер. Достар, бұның компьютері менікінен мықты ғой, достар. Бомждың компьютері менен мықты. Сонда мен бот екен. Бот екенімді ешкімге көрсетпей кетіп қала берейін. Сыртқа шығып алайын. Достар, міне қазір біз тонайықшы ана алмаздарды. Әйтпесе мен, достар, мен қалай алмаздарды, достар, қалдырасыздар? Өздеріңіз де қалдыра аласыздар ма? Банк тонаған кезде. Достар, қалай тонаған кезде мынаны немесін кеттім ау. Мында қалды, достар, менің ойымша. Я осында қалды. Достар, өзімнің заттарымды да ала салайын. Ал енді мына кілттерін алып, жаңа қойып қояйын, достар. Картошка жейік. Өзімнің картошкам тәп тұр. Мынаны жей берейінші, дальше. Достар, мына ең бастысы енді бізді көрмейді, достар, ойлаңыздар. Бізді ешкім көрмей кетті. Енді мына жаққа кілтті қоямыз, достар. Енді өстіп қойып, енді бүйтіп қараймыз да. Мына жаққа қараған соң мыналарды қойған соң бүйтіп, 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 бүйтіп қараймыз да. Енді мынаны жай басқан соң 2 рет басамыз да. Енді кеттік. Алмазға тойдық біз. Достар, алмазға тойдық. Не бәлем, чортым ба? Достар, короче, түсе берем. Мен енді біз осымен, достар, видео бітті. Достар, осымен видео бітті, достар. Мен күшті банк тонадым. Сіздер қалай? Мен сіздер үшін түсірдім, достар. Еще мені полициялар түрмеге әкетсе де, мен сіздер үшін, достар, түсірдім. Давай, бұған қалай сіздер лайк пен подписка жасамайсыздар? Жаса кетіңіздер, достар, әрқашанда подписка жасаңыздар, достар. Мені 100 подписчикқа жинап беріңіздерші, өтінемін. Ойбай, 25 подписчик жинап беріңіздерші, достар, өтінемін сіздерден. Аямай подписка мен аямай лайкты баса берейік. Мен сіздерге сенемін. Осымен видео